Енді жастар бір діннен келе қоймайды дінге қарап тұрсаңыз. Мұсылмандық астесте кәпір болып бір пәсте дейді. Жылы-жылы сөйлесең жылан інінен шығады, қатты-қатты сөйлесең мұсылман діннен шығады дейді. Астелік бар. Бірақ бір нәрсе бар да, Пайғамбар сұлам хадисінде бар ол. Арақты сатқанда күнәһар, оны тасығанда күнәһар, онымен бірге болғанда күнәһар деп айтылады. Оны құйып бергенде күнәһар деп үлкен хадистер бар. Және де ол қара арақтың, шараптың харамдығы туралы Құранда ашық аяттар бар. Бұндай егер бір сондай бір той жиындар болса, адам баласы не істеу керек? Мұсылман баласы не істеу керек? Егер ол жастар болатын болса, бір отырыс болатын болса, мен сізге ашығын айтайын, шамаңыз келгенше ол жерге бармауыңыз керек. Неге дейсіздер ғой? Өйткені ол арақ шарап қойылған жерлерде тек қана арақ шарап болмайды. Сол арақ шараптарға лайық сөздер айтылады. Мысалға не дейді? Сол арақ құйылған стақанды көтеріп алып, мысалға көтеріп алып, тілектер айтады. Сенің жасың, өмірің ұзақ болсын. Бұның бар дұға ғой. Бірақ ол дұғаны қабілет еттің кім? Алла Тағала. Енді бұл енді тікелей Алла Тағаланы былайша айтқанда келе кету емес па? Алла Тағаладан адам ұялу керек қой. Құран қолына шарап ұстап тұрып дұға қылу деген сөз ол біздің ата бабамызда ондай нәрсе болған емес. Енді осыны сен қалай тамашалауға барасың? Міне енді осыны сен қалай ғана сол жерге тамашалағандай болып қалай барасың? Сенің жауың ауырмай ма? Екінші мәселе, жарайды олар араб шарабын қойсын, бірақ сол жерге сенің баруың шарт па? Мен достарыммен араласа алмай қаламын дейтін болсаңыз, сіз керісінше одан кейін тағы бір нәрсені ұйымдастырыңыз. Сіз ұйымдастырыңыз, енді олар ұйымдастырды ғой. Сіз ұйымдастырып, арақ шарапсыз қазақтың қымызы бар, қазақтың шұбаты бар, қазақтың қымыраны бар, қазақтың тағы басқа құрты бар, басқасы бар. Осындай ғажайып нәрселерді дастарханыңызға толдырып, сол жастарды, өз достарыңызды шақырсаңыз, сол келмей ме? Мінекей сондықтан да өз басым ондай жерге баруға ешқандай да насихат айта алмаймын. Бірақ бір тек қана бірақ нәрсе бар. Егер де ағайыныңыз, ағайын тумаңыз, достарыңыз олан асыр той жасап сізді шақыратын болса, сіз ең бірінші оған айтасыз. Осы арақ тойды арақ шарапсыз өткізсеңіз біріншіден. Екіншіден қазақтың бұрынғы дәстүрі мен өткізсеңіз. Ол шынайы бір ғажайып той болса, есте қаларлықтай нәрсе болса, қымыз, қырым, қымыран сол жерде тұрса, сөйтіп бұрынғы біздің атауларымыздың қалған бір ғажайып сөздері сол жерде айтылса, ғажайып термелер айтылса, жыраулардың нелер жырлары айтылса деп айтасыз. Бірақ сізді егер ол тыңдамаса, осындай бір шарт қоясыз сіз, осыны жасасаң деп. Тыңдамаса ол жерге барудың қажеті жоқ. Ал тіпті ағайын тосқан мен ойбай өкпелейді бізге деп шу шығатындай жағдай болса, амалсыз ол тойға барасыз дағы, арақ шарап қоймайтын жерге отырып, аз ғана отырып, сөзіңізді айтып, беретіңізді беріп, атағаныңызды беріп шығып кеткеніңіз абзал. Бірақ ең жақсы, ең дұрысы не ғұрлым ыңғайы келсе, ол тойға бармай, ол тойға бармай, сол тойының алдында өзіңіздің сол тойға атағаныңызды, сыйлығыңызды, сый сияпатыңызды сол кісіге барып беріп кетсеңіз болады. Біздің қазақ мына үйлену тойға келейікші. Біздің қазақ үйлену тойын жасаған қалай жасаған? Мен жас кезімде білемін, үйлену той деген ол кәдімгі үйлену той болатын. Қалай? Күндіз үйлену той болатын ондағы. Кәдімгідей қазан, ошақ асылып, үлкен кісілер келіп, тамақ беріледі, ас беріледі. Негізгі той осы. Одан кейін вечер деген нәрсе шықты. Ол вечер біздің кішкентай кезімізден шыға бастаған нәрсе ол. 40 жыл, 50 жыл бұрын шыға бастады. Ол вечер деп отқан мынау комсомолдардың тойы. Бүгінгі вечер деп отқаны аппақ киім киіп алған қыздың
Şıgol komsomoldarın toyu deb atalgan. Yani Evropalıkların toyu bizge komsomoldar arkalı kirgen. Söyüp kündüz bizdin Müslümandarşa toy bulatındı. On keşkegi Sovet Ümmetimesinde kündüz. Sosun keşke komsomoldar toy bulatındı on. Ol gözü elge komünist komsomol jastar. Buna Müslüman ülken kişilerden bölük özleri bir dinsiz toy jasaydı on. Dinsiz şey. A bu jürde kan bey dini toy var. Dini toy. Paygambarımızın jasagan toy. Batalar bata beret. Baska kala sütüd. Al anau keşke jasa. A bugünkü sizdin toydu mulaq деп отқаныңыз қазір кездегі мынау үлкен тойханалар салып отқаныңыздың виртуалдықпен қазір қонатындай жағдайдағы тойханалар салып жасап отқан мынау тойханаларыңыз ол кешегі комсомолдардың бастап кеткен тойларының бір жалғасы ретінде шыққан нәрсе. Ал бірақ біздің қазақ той жасайтын болса өзінің үйінде жасаған. Әлде де біздің мынау неде қарасаңыз осы кезде басқа ұлттар қарасаңыз мысалы осы жерде күрттер бар, түріктер бар, олардың көбісі өзінің үйінде жасайды қарасаңыз. Үйінде кілемін жаяды, басқаша сол жерде тіпті олардың көбісі арақ шараптар қоймайды, таза мұсылман жасайды. Негізінде біз де ысырапқа, көп ысырапқа бармай, және арақ шарапқа көбейтпей, арақ шарап бар жердегі жасалған дұғалар, олар қабыл болмайтын дұғалар. Сіздің той жасағандағы мақсатыңыз не? Екі жастың бақытты болуы, сол үшін адамдарды халықта жинап, солардың батасын алу емес пе? Ал енді сіз той жасаңыз, ағайын туман шақырсаңыз, бірақ ол жерге кілең арақ шарапты үйіп толтырып қойсаңыз, бүкіл жын жыбырдың бәрін, шайтанның бәрін сол жерге шақырып жинасаңыз, сөйтіп оны көтеріп тұрып тос айтсаңыз, ол бұл қабыл болмайды ғой. Сондықтан біздің ел, біздің қазақ әлде де осы той тұрғысында ойлану керек, шамасы келгенше ондай той жиындарға бармау керек. Ультиматум керек болса жариялау керек. Бұл қазақтың тойы емес, қазақтың тойы бұндай болмайды деп осындай ультиматум қоятын болсақ, нақты осындай қоятын болсақ, өзіне өзі қымыз қымыран қазығарда жалжай қойып, кәдімгідей қазағы тойлар жасайтын болады. Ал сіздің бүгінгі кезде той думандарыңыз, мен сіздерге айтайын, шаршағаннан басқа еш нәрсе емес. Қай тойға барып кеткен, барып келгендерден сұрасаңыз, барлығы да шаршадым деп отырады. Ол жердегі арақ, сырап, ол жерде пәленбай, әлгі әнші ананың бәрін пәленбай ақшаға шақырас, ол сырап. Ал одан кейін сол екі жасқа бір бөлмелі үй әперуге, немесе бір 8 соттық жер алып беруге, сол ата-ананың шамасы келмейді. Неге? Өйткені мойында қарыз қалып кеткен. 100 мың долларға әнші жалдаған, 200 мың долларға тойхана жасаған, 300 мың долларға виртуалет шақырған. Сөйтіп ол муфлис банкрот болған. Пайғамбарымыз хадисінде бар ғой, ақыретте банкрот болғандарын кім білесін деген. А бұл өмірде бұлар банкрот болған. Сонда екі бала не істейді? Үйсіз күйсіз өмір сүреді, өйткені бүкіл ақшаның барлығын сол тойға, араққа жұмсайды, тойхананың өзіне жұмсайды, виртуалетке жұмсайды, анаға жұмсайды. Енді осындай бір тойханаға, осындай бір тойға сіздің баруыңыз шарт па ағайын? Керісінше бармай, насихат айтып алдын ала келіп, сөйтіп ескертсеңіз, сөйтіп біз қазақ кеудесінде қазақ деген жүрегінде иманы бар, кеудесінде оты бар қазақ деген біз өзін қазақпын, мұсылманмын деп санайтын бір адам, әрбір адам бұндай тойға қарсылық білдірсе, біздің қазақ бұндай той жасамайды. Баяғы біздің қарапайым күйге көшеді. Хазіреті Фатима анамыз бен Әлидің үйленгендегі жасаған тойлар секілді қарапайым той өтеді. Сол қарапайымдылық жерде дұғалар тез қабыл болады. Әлхамдулиллах, алейкум ассалам, шейх Мухаммад.